Армыстар құрметті көрермен биржаның апталық қорытынды жаңалықтары онымен таныстыратын мен диас оразов касса индексі апта бойынша 0,55 пайызға төмендеп 2160 пункт бір жүз пунктке теңесті тек екі акция үшін осы апта сәтті аяқталды өсу үшін бүгін Қазақ қазақтелеком акциялары бастады компания акциясының бір данасы екі бүтін оннан 23280 қымбаттап тең болды осы аптада қазақтелекомның 2019 жылдың соңына таман СПО құрамына кіретіні туралы мәлімет расталды касси алаңда осы аптада үш түрлі облигация шығарылымы болды баспана ипотекалық ұйымы кассиге ставкасы 10 бүтін жүзден 42 бен 2 бүтін миллиард теңге кіріс әкелді ал қазақстан темір жолы компаниясы жылдық ставкасы 11 бүтін жүзден елу пайыз болатын облигацияларын шығару арқылы үш миллиард теңге кіріс тапты банк втб жылдық ставкасы 10 бүтін жүзден 75 пайыз 2 бүтін миллиард теңге кіріс әкелді қаржы арғына келетін болса, ақшылай өтімділіктің қысқа мерзімді ставкалары осы аптада пайыздық тәліздің төменгі шекарасына жақындады Мемлекеттік құнды мен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 8 пайыздық пункт кегіміп, 8 бүтін онан 4 ұрат. Ал бір күндік доллар суаптары 56 пайыздық пункт кету деп 8 бүтін онан 2 пайызға тен болды. Ал бір күндік доллар өтінділіктің көлемі ағымдағы аптада 52 пайызға арытып, 570 миллион ақыш долларына тен болды. валюта нарығында апта қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы 1 теңге 16 алты тиынға қымбаттап тенге жүз сексен тұрақтады осы апта айтарлықтай инвесторлардың басымдылығын байқатты ақш пен еуропадағы іскерлік белсенділіктің төмендеуі және вашингтон мен пекин арасындағы сауда қақтығыстарының өршу қаупі әлі күнге дейін негізгі нарық триггерлері болып қала бермек апта бойына бренд мұнай маркасының бағасы 6 пайызға кеміді бұған ақш энергетика министрлігінің осы елдегі шикізат қорларының өсі туралы мәліметтер сауд арабиясындағы мұнай өндірісінің аз уақыт ішінде қайта қалпына келтірілгені жайлы жаңалықтар себепші Сырқын нарықтарда құбылмалықтың артуы аясында теңге жеткілікті деңгейде тұрақты болып көрінеді сауда күнінің қорытынсы бойынша биржалық орташа бағам үш жүз сексен тең болды сауда көлемі болса отыз пайызға төмендеп 341 миллион ағыш долларын көрсетті евроның орташа бағамы 3 теңге 18 тенға жоғарылап 426 жүз 76 теңге тең болды ресей валютасының орташа бағамы апта бойына 4 теңге төмендеп 5 теңге 98 сегіз тұрады. қытай халық республикасындағы мерекелерге байланысты осы аптада юаньмен сауда жүргізілген жоқ сіздермен еферде болған бір жаның апталық қортын жаңалықтары келесі аптада кездескенше сау болыңыздар